Мұрынқы қариялардың айтысында қамбар атты бабамыз мұлтыға сынып қалып ұраған тоқайды аралап келе жаста ұлағына ұзғылдаған үйіні ұлады. Тоқайда ғын деп байқаса құ ұтақтан бұтаққа чалынып қалған құрғап қалған ішеге чалып көрсірдің деп мен шығады. Ошандың ұлам сезімге сезім қошылып келіп қоймызды жасатып қойды ішегісінен күл жасатып тағып тұрып шерткенде бүйінің басы қамбарқан деген өзі шол. Атақты адамдардың бала кезімен көріп, ошылардың ұрдағанын шерткен күлерін ол, мен үші үшілерді, ебол басымда үші үшілерін шығарып ашылығын иліктейін деп қалдым. Күйге ұрға жақын болғаннан кейін жалқар шайырлардың өмірі шығармашылығы жөнінде жазыш қырғыз музыкасының тарихын жүзілде шеліктер. Керек болды, ана музыкалық білім керек болып. Мен деген Мұрат Алы Күрөңкеев атындағы музыкалық оқу жайында оқыдым. Мен радиода іштеп қалышыма осы 3 жылша іштедім. Вот 60 жылдары қырғыз музыкасы бойынша ана мен каталогты қарадым да. Кімдердікі жазылған, кімдердікі жазылған емес. Ошондан кейін ана мен осы алтын фондыны өштірайын деп ана қоңызшыларды мына Нұрай Тұмановтан, Шалағыз Иманқұловтан, Қарамалды Орозовтан бүт барлық күйлерін жаздырып, әр кім ұршыларға барып, давай жаздырғыла, түйінкіле, мінкіле деп, алтын фондының фундаментін түздім де.
kendinde değil. Bugün gördü, hani 59. yüzyıldan başlayan toplamak için audio zapisi. O şu 59. yüzyıldan 2005. yüzyıldan çeyin, aha yılda 2-3 yolu, o şu 100 saat olan büyüğünü bir sözlü aynen tutup çöp. Onun için, maddeni safhatı uzun tutalım. Орыстар чыгарып чыгып, баян песни деген жыйнак. Ошолорду көрүп, 60-чы жылдан баштап, ошондой чыгарайын деп, ошол оончулардан, композиторлордон, анан грам пластинкадан, анан радиодо алгычылардан ошо чогултуп баштадым да. Чогултканда ошо 66-чы жылы чыкты. Абдан жакшы болду. Орус кыргыз музыкалык терминдердин мисалдарын эң биринчи болуп мага түзгөн. Кийин ошонун негизинде баардык башка сөздүктөр түзүлө баштады. Мына 2010 жылы чыкты энциклопедия кыргыз музыкасы деген. Бул эң башкы ушул терминдердин сөздүгү болчу. Андан кийин Өргөсө, Сармерген, анан кайра Алатоо таңшы деген аттар менен жыйнактарды чыгардым. Күлүм ханым ай, күйү жаным ай, сүйүү ханым ай, күйү жаным ай, ханым ханым ай, алда жаным ай. Вот илгери Совет орунда маданият министрлигинде атайын көркөм кеңеш бар. Ошол жерде угуп, ошо талкуулап, андан кийин анан аткарылса. Миң саатка жакын жанагы эмени асастыктан кеткен берүүлөрдүн аудиокассеталарын архив сурагандан бекер ага бердим. Дагы 100 сааттан ашык грам пластинкаларды тарых музейине бердим. Эми менде 1000ге жакын сүрөттөр бар. Алар кайда калат? Ошолорду ойлосом түнү менен уктабай көз алдыма элестетти. Өзүнчө чын ачы керек ыйлап чыгам. Эмне деген эми? Менде бүт бары да. Ал эми менин өмүрүм баягы өчкөн оттой болуп күндөн күнгө төмөндөп өчүп баратат. Жок дегенде интернетте калсын. Болбосо балбай аз болсо ким жазмаган алар?